Алдағы уақытта республикалық бюджет тапшылығы 80 миллиард теңгеге қысқарып, 790 миллиард теңге болмақ. Бүгін мәжіліс депутаттар алдында экономика және бюджеттік жоспарлау министрі Ерболат Досаев республикалық бюджетті нақтылауға келді. Экспо халықаралық көрмесіне дайындық барысында талқыға салды. Үкімет қаржысы туралы мәселені талқылауға Серік Ахметов те қатысты. Үкімет экспоның құрылысына қаржыны қайдан алады, қазына қаржысын игеруде қандай кемшіліктер кеткен? Басты тақырыптар туралы әріптесіміз Индира Жылқайдарованың репортажы. Тағы да республикалық бюджет. Бүгін 2013-2015 жылдарға арналған қазына қаржысы және экспо халықаралық көрмесін өткізу туралы заң жобалары басты назарда болды. Дәл қазір экспоның құрылысына қанша қаражат жұмсалатыны белгісіз болғанымен виза бойынша шетелдіктерге жеңілдіктер қарастырылмақшы. Есесіне көрмені өткізуге әзірлік жұмыстарына бюджеттен 20 миллиард теңге бөлінетіні белгілі болды. Министр Ерболат Досаевтың мәліметі бойынша 2014 жылдың алғашқы айларында техникалық-экономикалық негіздеме дайын болмақ. Бұдан соң елімізді әлемге пашетер экспоға Қазақстан қанша ақша құятыны есептеледі. Ақшаны бұл мақсатқа үш жерден алу жоспарда. Қаржы бюджеттенде келеді, инвесторлар өзі салған инвестицияларынан келеді. Үшіншіден енді осы жаңа форманы енгізіп отырмыз біз, енді қазір мемлекеттік жекеменшік партнерство деген, соның ішінде келетін жаңа қаржы-қаржылар. Экспо көрмесі ашылған тұста шетелдік меймандардың қазақ халқының мәдениетімен емін-еркін танысуына жағдай жасалмақ. Келетін 3 миллион деді халық, соның жаңағы 15%-15%-дан жоғары қарай енді шетелдік азаматтар болса, олар қиналмай тек келіп осы аэропорттан виза алып, жаңа біздің экспомызге қатысып, біздің өңірді көріп, жаңа тарихымызбен, мәдениетімізбен танысып, соған осында жағдай жасау керек деп ойлаймын. Игерілмей қалған 160 миллиард теңгеге жуық бюджет көп депутаттың аузынан түспеді. Оның 22 миллиард теңгесі ауыл шаруашылығы министрлігінің еншісінде екен. Асылжан Мамытбеков біраз бөлігі астықты мемлекеттік сатып алу сомасын қысқарту есебінен артылып қалған деп құтылды. Ал білім министрлігі үнемдедік деп ақталса керек. Білім және ғылым министрлігінде 10,5 миллиард теңгені мына білім ұйымдарын электронды оқыту жүйесін енгізуге байланысты үнемдедік деп қайтарып отыр екен. Егер осы үнемдейтін болса, ол ақшаны бір жыл бұрын қайда қарады? Немесе осыдан 6 ай бұрын біз республикалық бюджетті талқылағанда осы үнемдеуді неге айтпайды? Премьер-министрдің қатысып отырғанын көрген депутаттар біраз ұсыныстарында айтып қалды. Понимаю, что господин Жамишев только приступил к обязанностям министра регионального. Түсінемін, Жамишев мырза енді келіп жатыр. Ісіне жаңа кірісуде. Сондықтан Бақытжан Әбдірұлы сізге айтайын. Мынау 2011-2020 жылдарға арналған тұрғын үй модернизациясы бағдарламасына былтыр 10,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Биыл өтініш көп түсіп, 26 миллиард сұраған. Алайда бір тиын бөлінбеген. Ал келер жылға 8-ақ миллиард бөліп отырсыздар. Мүмкін бұл бағдарлама керек емес шығар, а? Да, в это в конце прошлого года уже. Я өткен жылдың соңында тұрғындар тарапынан өтініштер түскенімен қарсылық білдіргендер де көп болды. Біз 2014 жылға 8 миллиард теңге бөлгеніміз рас. Болашақта қосымша тағы ақша керек болып жатса, бюджетке өзгеріс енгіземіз. Расында бұл уақытта өңірлік даму министрі болып жаңа тағайындалған Жәмішев мырза отырыстан тыс жерде орынбасарымен ақылдасып жатқан еді. Ал министр Досаев осы уақытта қалып қойған қаражаттың инвестициялық жобаларға құйылатынын мәлімдеп жатты. 30 миллиард теңгені Жезқазған бейнеу темір жолының құрылысына жіберсе, тағы 30 миллиард Бәйтерек холдингінің жарғылық капиталын өсіруге бағытталмақ. Бюджет тапшылығы 80 миллиардқа қысқармақ деген жаңалықта бұрқ етті. Сұрақтарға жауап берген министр аңдаусызда біріне уәке деуі сол екен, спикер сөзін бөлді. Сұрақтарыңызға рахмет. Бірінші сұраққа қараймын. Вот пешкович, что перебиваю. Мне просьба к вам. Вы вот эту комплементарность в нашем национальном стиле оставьте там для застолий. Ваке, баке. Если обращаетесь к депутату по имени отчеству, хорошо? Кешірісті. Тағы да еске салайын, биыл игерілмей қалған қаржы көлемі шамамен 150 миллиард теңгеден асқан болатын. Депутаттар бүгін бюджетті уақытылы пайдаланып үлгере алмаған министрліктерге қандай жаза қолданылғанын премьер-министрдің өзінен сұрады. Серік Ахметовтің айтуынша 10 шенеунікке қатаң сөгіс жарияланыпты. Индира Жылқайдарова, Виктор Джигирис, 7-ші арна.